Ертіс өзендегі мұз жару жұмыстарынан кейін 2 айға жуық уақыт өтті. Оның салдарынан зардап шеккен көпқабатты 4 үй тұрғындарының көпшілігі терезелер мен балкондарын жөндеп береді деген шеберлерді әлі күнге дейін күтуде. Тіпті кейбірі терезе жақтаулары құлап кете ме деп алаңдаулы. Толығырақ бейне материалда. Өзендегі мұз жару жұмыстары кезінде Сәтпаев көшесі бойындағы 89-шы үйдің тұрғыны Галина Елсукова саяжайда болған. Сол себепті оның зардабы туралы бірнеше сағаттан кейін естіген. Пәтеріне кіргенде терезе шынысының жарылғанын байқаған. Ночью просыпаясь от того, когда был ливень. Қатты жаңбыр жауған түні судан ояндым. Оның қайдан келгенін білмей дал болдым. Жүгіріп терезеге бардым. Алдына су төгілген, сүртіп жүріп су қайдан келді деп ойладым. Сөйтсем, соңғы рет келгенде маған терезеңіздің жақтауы жарылған су судан кіреді деген болатын. Міне көрдіңіздер ме, қозғалып тұр. Егер оны бекітпесе құлап қалады деген. Терезе жақтауларын бекітпесе су өте беретін болады. Оған қоса жарылған шыныны ауыстыру керек. Галина Елсукованың айтуынша, ол мамырдағы мереке күндерінің барлығында мамандарды күткен. Кейін үй тұрғындарына жұмысшылар 19 мамыр күні келеді деп ресми түрде хабарлаған. Алайда осы уақытқа дейін ешкім келмеген. Мамандарды зарыға күтіп жүргендердің бірі 95 жастағы Раиса Павловна. Зейнеткердің қызы Людмиланың айтуынша, лоджия қазірде әрең тұр. Шыныланған ағаш жақтаулардың барлығы жарылыс толқыннан қирап қалған. Тек аралық қалғанымен оның өзі құлаудың аз алдында. Қарттарды ұмытып кеткен тәрізді деп шағымданады ол. Алайда 2 ай бұрын әкімшілік өкілдері зардап шеккендерге барлығын қысқа мерзімде қалыпқа келтіреміз деп уәде берген болатын дейді тұрғындар. Ал көрші үйдегі Галина Елсукова аты жөнін зардап шеккендер тізімінен таба алмаған. Жеке пәтер иелері кооперативінде болдым. Тізімде аты жөнім жоқ. Міне үйлерге жөндеу жасауды бастады. Тізімде сіздің үйде сізде жоқсыз дейді. Ал енді қашан десем мүмкін кейін дейді. Мәселенің мән-жайы туралы ресми ақпаратты тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі тәуліктің 2-ші жартысында беруге уәде етті. Олардың айтуынша, жалпы терезелерді ауыстыру мен балкондарды шынылау жұмыстары жүргізілуде. Алайда оның орындалу мерзімі маусым айына өзгертілген. Еммер Ажусинбек қызы Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.